Патша үкіметіне ашық қарсы шыққан қазақ. Міржақып Дулатұлы 17 жасынан ағартушылықпен айналысып, Торғай, Зайсан, Омбы, Қызылжар өңірлерінде қызмет етіп жүріп, патша үкіметінің саясатынан әбден қажыған халқының жағдайын көреді. 1905 жылы орыс патшасына қазақ халқының атынан жасалған қарқаралы петициясына қатысады. Петициядан кейін Міржақып Санкт-Петерборда Серке газетін шығарып, онда алғашқы манифестерін жариялайды. Революциялық ойлары патша үкіметінің қытығына тиіп, жендеттер баспаға баса көктеп кіріп, материалдың бәрін жойып жібереді. Міржақыптың жазған «Оян қазақ» өлеңі патша үкіметінің зығырданын қайнатады. Қазақ газетінде 1921 жылы басталған ашаршылық жайлы ашық жазады. Міржақып бастаған зиялы қауым өкілдері 15 мыңнан астам мал жинап, ашыққан адамдарға жеткізеді. Ашыққан халқына көмектескені үшін Міржақып түрмеге түседі. Зұлмат заманда қазақ зиялыларына ұлтшыл, халық жауы деген айып тағыла бастайды. Жалған жала бірінші болып Әлихан, Ахмет, Міржақыпты жалмайды. 1935 жылы 5 қазанда кеңестің абақтысында Міржақып Дулатұлы көз жұмады. Көзіңді аш, оян қазақ, көтер баста.